Бағы жанып су жаңа автокөлікке е болған жеңімпаздың бірі Сарағаш ауданының тұрғыны Ақмарал Құрымбаева. Айтуынша ол Эврика сауда орталығынан шаң сорғыш және ет тартқыш құрылғысын сатып алған. Алайда Ақмарал қажетті техникаға қол жеткізіп, ірі сауда үйі тарапынан ауқымды сыйлыққа кенелемін деп мүлде ойламаған. Тұрғынның сөзінше, әзірге ол темір тұлпарды тізгіндей алмайды. Дегенмен бұдан былай Ақмарал жолдасымен бірге жеке автокөлігіне мініп Эврикадан қажетті заттарын алуға жиі келетінін айтуда. Апамызға подарка болды, ертең 4 февраль туған күні еді. Подарка бізден күтпеген едік, енді қуанышты күн болды. Өте қуаныштымыз, рахмет. Жеңімпаздар тізімінде Камаш Мошлаков та бар. Көлік кілті табысталған бойда Камаш су жаңа темір тұлпарын көруге асықты. Тұрғын таңғажайып оқиғалар тек ертегіде болады деп ойлаған. Алайда Эврика сауда орталығының ұйымдастырған науқаны оның көзқарасын өзгерткен. Телевизор 179 мың ағым. Оны 70 мың кредит беріп, 109 мың кредитке алып, осындай 30-ға ие болып отырмын. Сенбедім мен. Сөйтіп Еврика алған жеріме барып, кеше барып сұрадым. Қай жерде болады? Сөйтіп ертең 11-де осы жаққа барасыз деп сөйтіп айтты. Жақсы, мейлі, барлықтарыңызға рахмет. Еврика ұжымына рахмет. Ұтыс ойын 6 қараша мен 14 қаңтар аралығында өткізілді. Науқанға қатысу шарттары да жеңіл болған. Үміткерлер Эврика сауда желісінен 50 мың теңгеден жоғары сомаға техника сатып алуы керек болатын. Науқанның нәтижесі бойынша Шымкент, Жетісай, Түркістан, Сарағаш, Тараз, Қарағанды қаласының тұрғындары су жаңа темір тұлпарға ие болды. Эврика компаниясы нарықта 17 жылдан астам уақыт бойы жұмыс істеп келеді. Осы уақытта біздің ұжым қызметтік сервисті жақсартып ауқымды жобалар атқарған. Сондай-ақ әлемдік бренд негізіндегі техникамен қамтамасыз етеді. Біз ең жақсы баға кепілдігін қолға алдық. Яғни тұтынушыға сапалы техникамен қолайлы жағдай туғызамыз. Биыл танымал компания тұтынушыларын тағы да ауқымды ұтыс ойындарымен қуантады. Эврика сауда орталығы қол жетімді бағадағы сапалы тауарларды ұсынып қана қоймай, тосын сыйлармен де таң қалдыра бермек.